расында үйлену, ер мен әйел арасындағы сүйіспеншілік пен мейірім Алла Тағаланың нығметтеріне жатады. Үйленуді қаламайтын адам жоқ. Сондықтан, жастық шақтағы ең терең, әрі салиқалы ойлардың төресі «Жарымды қалай таңдаймын?» «Жар таңдағанда неге мән беру керек?» деген сауалдар төңірегінде. Бүгінгі біз қозғайтын тақырып бойдақ қыз жігіттерге арналады. Алла Тағала атақ абыройы үшін некеленгеннің төмендеуін арттырады. Мал дүниесі үшін үйленгеннің жоқшылығын арттырады. Тегі үшін некеленгеннің қор болуын арттырады. Ал егер біреу көзін бөгдеден қорғау үшін, өзін зинадан сақтау үшін, сондай-ақ жекжат болу үшін, жақындықты нығайту үшін некеленсе, Алла ол еркекті бұл әйел арқылы, әйелді бұл еркек арқылы бақытты етеді. Жар таңдау кезінде жаңа айтқан тектілік деген мәселе бар. Ата-анада керек ата-ананың, екі жақтың ата-анасы құда-құдағилардың емес екі жас өзі бірін-бірі ұнатса деп айтады. Мен оған келіспеймін, ұнату деген дұрыс. Екі жақ, екі бала бірінші бірін-бірі ұнату керек. Бірақ екі жақтың да ата-анасы бір-бірін біліп, балаларының мінезін білет, қыз баланың, ұл баланың атанасы, ұл баланың, сондықтан екі жақ құда-құдаласып, бірін-бірі біліп, солай қосылса, қателеспейді деп ойлаймын жастар. Қазіргі жастарда ол мәселе аз, бірін-бірі сүйдім, күйдім дейді, бірақ артынан көп кешікпей ажырасып жатады, ажырасу көп болып жатады. Бізде қазақта ажырасу деген болмаған ғой, өз ата-әжелерімізде айтқанда. Өйткені қыз баланы дұрыстап тәрбиелеп, өздері үйден ұзатып шығарып салады. Ол енді бақытты жанұя болам десе, сол бірін-бірі ұнатқаннан кейін, сол барған жерінде де сол жерді бақытты қылам деп, сол үйдің қалай ата-анасы не айтады, соның бәрін орындаса жастар шатаспайды деп ойлаймын. Әйелге төрт нәрсесі үшін үйленеді: байлығы үшін, тегі үшін, сұлулығы үшін және діні үшін. Сен діндарды иманына қарап ұнат, Алла қолыңды кеңітеді. Ер адам жар таңдағанда ол болашақ балаларының анасын таңдайды ғой, үйдегі баланың анасы. Сондықтан ең бірінші дініне қарау керек, түріне қарау керек, түрі де енді дұрыс болу керек. Дініне, түріне сол жаңағы тектілік деймін ғой, тәрбие, тектілік, имандылығы. Иман бар жерде, мен өзім ойлаймын, ешқашанда жастар шатаспайды. Имандылық жүрген жерде жамандық болмайды деймін. Жаңағы ер балада шатаспайды, өйткені болашақ балаларының анасы болады. Жаңағы Құранын оқиды, үйде тәрбиелейді баласын. Сол келешек жастарды тәрбиелейді ғой, осы ұрпақтарымыз келешек. Егер сіздерге дініне, мінез құлқына риза болатын жігіт қыздарыңызды сұрап келсе, қыздарыңызды оған беріңіздер. Егер олай істемесеңіздер, жер бетінде іріткі кеңінен етек жайған бұзықтық болады. Қыз балалар тұрмысқа шығу үшін енді өзінің отбасынан, ол өз отбасы басқа тәрбие, ол басқа жанұя болады. Сондықтан өзін дұрыс тәрбиелеп, менің екінші әке шешем, өзімнің ата-анам қалай болса, сол жолдасымның да жолдасымды жақсы көргеннен соның ата-анасында сыйлауым керек деп дайындалып, сол үйдің тіршілігіне көңіл бөліп, қыз бала болғаннан кейін үйдегі ана ғой, бала тәрбиелейтін де, тамақ дайындайтын да, қонақ күтетін де, соның барлығына дайын болу керек. Қазіргі жастарды мен ойлаймын, көбісі шаршадық деп көп шаруаға мән бермейді. Ал бұрынғы біздің ата-әжелеріміз қолмен диірмен тартқан. Өзімнің енем айтып отыратын, диірмен тартып қап, қазір нан илей қоятынбыз, ал қазір бәрі дайын ғой. Бұрын сондай көп жанұяда жаңа көп адамдар, ата-енелері, оның әке-шешесі, өзімнің енем айтатын, төрт ата-ене бақтым деп. Сондай қазіргі қыз балалар мүлдем деп дайтуға болады, ондайға дайын емес, қосыла салып бөлек кету дейді. Мен өзім бөлек кету деген шаруаға келіспеймін. Өйткені ата-ананың келген жерде де тәрбиесін алу керек, жаңағы тәрбиелейді ата-ана, дұрыс бағыт береді. Бағдарламамыздың бүгінгі санында ыстық шайнектің астына қоятын бұйымдар жасауды көрсетеміз.
Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз шаугым үйдегі ыстық ыдыстардың астына қоятын подставкалар жасап үйренеміз. Мысалы, ол үшін бізге кішкене фетрдан алдық. Неге бір-бір кесек фетрдің матасынан алайық. Бір-екі үш түрін көрейік. Енді бірінші үлкен шеңберімізді сызып алайық. Мына жерге. Біріншісін сыздық, және екіншісін сызып алайық. Екеуін сызып алдық. Енді алдыңғы алған білек аламызды 1-1 сантиметрге кішірейтіп шығамыз. 1-1 сантиметр. Кішірейтіп сызып шығамыз. Енді оны тағы да кесіп аламыз. Кесіп алдық. Бұл енді алдыңғысына қарағанда кішкене кішірек болады. Оны басқа түстен тағы да белгілеп кесіп алайық. Бұны кесіп алдық. Енді шеңберімізді кішірейтеміз кішкене. Бұл шеңберімізді 1-1 сантиметрге кішірейтіп шығамыз. Шеңберімізді 1-1 сантиметрге кішірейттік. Енді жанынан тағы да кесіп шығамыз кішкене. Бір-бір сантиметрге тағы да жанынан кесіп алдық. Сонда бізде кішкентей бөлшектер шықты. Шпұрышты. Енді басқа түсінен сол шпұрыштарды салып аламыз. Енді барлық шеңберлерімізді сызған сызықтарымызды кесіп-кесіп аламыз. Неке бұны алып қояйық. Енді жасылымызды кесіп алайық. Кепіресін кесіп алдық. Енді ақты. Міне барлық бөлшектеріміз дайын. Мысалы, бізде ақ шеңбер болса, әдемілеп келесі гүл тәріздес қысып қойып шықсақ болады, неке әп-әдем болады. Дастарханның бетінде шәйнектің астына қоюға болады. Мынан қазір жан-жағын тігіп шығамыз. Ыстық өткізбейді, дастарханды күйдірмейді. Ыстықтың үстіне қоюға болады астына. Шәйнегіміздің астына қосық, және столдың сәнін кіргізіп тұрады әп-әдем ақ. Мынау екінші түрі. Неке, ақ. Кішкене қалыңдық беру үшін үстіне тағы біреу қойдық. Кішкене әдемілеп шығамыз, жан-жағын тігіп шығамыз. Және кішкентай мынандай лента пайдалансаңыздар болады. Оны шетіне тігіп қоямыз. Шеткі бөлшегіне. Кейін фетрді негізі жууға болады. Егер жуып, қайтадан іліп кептірген кезде жерінен іліп қойсаңыздар болады. Кішкентай ілгіштер тігіп қояйық. Енді шетін айландырып тігіп шығамыз. Алдымен кішкене лентасын дайындап алайық. Лентасын жіңішкертіп тігіп алайық. Екіге бөліп, екі тал. Екі подставкамызға белгілеп қояйық. Мынаны шет жағына салып жерім. Салып жерім да, мынаның шет-шетін айландырып тігіп шығамыз. Машинкада зигзаг қойып қойдық программасын. Неке белгі бәрін дайындап қосып алдық. Біреусі дайын тұр. Бір-бірден әрғасын жеке-жеке тігіп шығамыз. Бірінші-біріншісінен бастайық. Осының шетіне бағанағы алдында дайындаған петелькамызды салып қоямыз.
екінші подставкамыз да дайын. Чайнектердің астына қойған ыңғайлы. Ыстық сат өткіздірмейді. Және дастарханның беті таза тұрады. Бұны жуып, қайтадан қолдана берсеңіздер болады. Дәл осылай, әртүрлі формада, өздеріңіз қиялдарыңызға байланысты әртүрлі формада жасай беруге болады. Денеміздің әр мүшесі қымбат әрі бағалы. Соның ішінде қос жанардың дертке ұшырамауын әрдайым қадағалап отырғаным үшін. Түрлі гаджет, компьютерлермен көп жұмыс істеудің салдарынан көздің құрғауы, жас ағуы, шаршауы жиі кездеседі. Ал оның алдын алу үшін компьютерде отыру ережелерін сақтау керек дейді дәрігер. Компьютер экраны сіздің көзіңізбен, яғни 30 градустық төменде орналасуы керек. Ара қашықтығы 30-40 сантиметр болу керек. Баланың отыру қалпы, яғни денесін тізіп ұстап отыру керек. Аяғы жерге тиіп отыру керек. Денесімен арасы, яғни 90 градустық шамада отыру керек. Және де баланың екі қолы, жаңа компьютер алдында отқан адамның екі қолы, екі білегі столда тұру керек. Яғни білезіктері мысалы бұлай отыруға болмайды деген сияқты. Компьютер отқанда үзілістер жасау, яғни 1 сағат 40 минут отсаңыз, 15-20 минут үзіліс жасау, кофе ішу деген сияқты қарапайым. Компьютер тұрған бөлменің жарығы да ережеге сай болуы керек. Негізінен жарық сол жақтан түсіп тұрғаны дұрыс дейді мамандар. 1 жаста балдарға 5 минут 10 минуттан артық беруге болмайды. 2-3 жаста балдарға 10 минут 20 минут. Яғни 7 жасар балдарға енді жарты сағаттан артық беруге болмайды. Мектеп жасында балдарға 1 сағаттан артық отыруға болмайды. Компьютерде ұзақ отырудың зияны көп. Көзіңіз сау болсын десеңіз, компьютерде отыру уақытына мән берген жөн. Терезеге жарық түсетін жаққа 90 градус перпендикуляр орналасуға болмайды. Яғни терезеге жарық түсетін жерге қарама-қарсы отыруға болмайды, немесе артына қарап отыруға болмайды. Өйткені жарық сәулесі жаңағы көру қабілетін төмендетеді, яғни компьютерге жұмыс жасағанда. Негізінде көз дәрігеріне жылына бір рет қаралып тұрған дұрыс. Балдарда мысалы компьютердің көп отыруынан жаңағы көз бұлшықеттерінің жаңағы спазм болады, яғни жақыннан көп қалыптасып қалады да, яғни алыстан нашар көреді. Заманауи техниканың алдында жұмыс істеу барысында көз алмасына жаттығу жасап тұрғаным үшін, ол үшін көз алмасымен жоғары қарау, төмен қарау, оңға, солға деген сияқты. Және ең қарапайымы бұл, яғни алысқа жақынға қарау. Яғни 1 метр қашықтықта мысалы терезенің алдында отырып, мысалы терезеге 5-6 секунд қарайсыз, және де одан әрі өзіңіз көзіңізді алыста отқан ғимаратқа қарайсыз. Мысалы кем дегенде 3-4 километр. Осылайша алысқа жақынға қарау арқылы 5-6 минуттық жаңағы көз жаттығулары көзіңізді сақтауға жақсы әсер етеді. Көз ауруларының алдын алу өз қолымызда. Қарапайым ережелерді бұлжытпай орындаумен қатар ас мәзіріне де көңіл бөлген абзал. Жеміс жидек, витаминдер жеп тұру керек. Бұл дегеніміз балықтың майы, жеміс жидектер, мысалы черника дейміз, сәбіз, осылай қырық қабат, осы жеміс жидектер көзге пайдалы болып келеді. Күнделікті кешкісін бір жарты, бір сағаттық таза ауада серуендеу. Осындай қарапайым жаңағыдай ережелер. Яғни балдарға мысалы кешкілік бір мезгіл ойнау деген сияқты жаңа физикалық жаттығулар осы көзге жақсы әсерін білдіреді. Таңертең немесе кешкілік таза ауада серуендеудің де көзге пайдасы зор. Денсаулық аманат. Аманатымызды сақтай білейік.